Рахмет, Гүлнұр. Қымбатты көрермен, біздің қонақжай төрімізде сыйлы меймандарымыз бар. Таныс болыңыздар, Германияның Қазақстан Республикасындағы төтенше және уәкілетті елшісі Тилла Клинер мырза, сондай-ақ біздің әріптесіміз бүгін аудармашы рөлінде Дархан Асқарұлы. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Guten Tag. Guten Tag. 2019 жылдан бері, осы 2019 жылдың 11 ақпанында Қазақстан Республикасы мен Германия Федеративтік Республикасының арасындағы дипломатиялық қарым-қатынас орындағанына 27 жыл толып отыр. Осы уақыт аралығында Қазақстан Германия қарым-қатынасы саяси, экономикалық және мәдени және тағы басқа жағынан қандай деңгейде жалпы екі ел арасындағы байланыстың басты жетістіктері неде? Осыған тоқталып өтсеңіз. So this year, Mr. Tiller, this year already 27 years how Kazakhstan and German started to, work together. So how do you think, what is the achievement for both of these countries? The main achievement. Well, generally speaking, we have very close relationships to each other, and it's not limited only to, let's say, economic questions, but we have also cultural closeness. We have our Germans living in Kazakhstan, and we have the ethnic Germans who are bridge, and we have also a large community in Germany. So I think we have very intense contacts, and I think that's the biggest achievement, that we have such a close people-to-people relationship. Ең басты үлкен жетістігіміз ол адамдар арасындағы, еліміз арасындағы қарым-қатынас дейді. Көптеген сіздердің қазақ азаматтарыңыз бізде тұрады, біздің азаматтар сіздерде тұрады, сондықтан басты үлкен жетістігіміз ол осы сізбен біз арасындағы байланыс. Екі елдің халқының бір-біріне жақындауы, мәдениетмен танысуға деген қызығушылығының мол екендігі сөзсіз. Енді расымен де экономикалық жағынан да екі елдің байланысы екі жаққа да тиімді. Агробизнес саласы, химия саласы, өнеркәсіп. Енді осы салаларға тоқтала кететін болсақ, қандай нәтижелер бар? Қазіргі таңда немесе алдағы уақытта қандай жобаларды іске қосуға жоспарлап отырсыздар? Can you tell us about what kind of projects are you going to make in a lot of sector, like chemical, agriculture, or something like this? Maybe two examples which are recent. Why not? One example is that we have the largest solar energy factory or station in whole Central Asia, which was close to QAZAQSTAN in Tehran, which we have opened a couple of weeks ago. That is one aspect, and the other one is agriculture, as you have mentioned. I think it's very important. Kazakhstan has a lot of potential. We do have an agricultural cooperation. I have been there in the north near Kökschetau. There's a big center where we organize the cooperation with German companies, and that's very important. Осы жерде бірден екі мысал бойынша айтып кетейін дейді. Жақындағына Қарағанды жағында бізде үлкен зауыт ашылды дейді. Осы ауыл шаруашылығына байланысты жалпы екінші зауытымыз тағы да бір Көкшетаудың маңында ашылды дейді. Өйткені сіздерде ауыл шаруашылығына байланысты өте үлкен көптеген мүмкіндіктеріңіз бар. Сондықтан бізде осы неміс пен қазақ елдерінің арасында осындай бір коллаборация жасалып жатыр. Бәрекелді. Иринаны жаңағы өнеркәсіп қызықтырып жатыр ғой, химия саласы, енді мені мәдениет қызықтырып тұр. 2018 жылғы қарашада Берлин қаласындағы мемлекеттік кітапханада Қазақстан мәдениеті мен әдебиеті орталығының ресми ашылуы болды. Жалпы екі ел арасындағы мәдени қарым-қатынас бүгінде қалай дамыған? How do you think how we can мәдениет саласындағы тағы бір сұрақ айтып жүрсең? Екі ел арасында мәдениет қалай дамыған? How do you think about our tradition? How develop traditions between
two countries? Okay, traditions between two countries, it's always interesting because they are different. Some of our traditions, like our Oktoberfests, are very much like here. And I personally find it very interesting to meet new traditions here in Kazakhstan. Is there something similar? Is there something similar? Yeah. Yes. One aspect is actually that we try to have family-oriented traditions. So I personally like my family and everything which has to do with it. And I know that here a lot of accent is put on education and other aspects. So I think that's very nice. Жалпы алған кезде мәдениетіміз өте әртүрлі дейді. Ұқсастығы жоқ, бірақ алайда бөліп жарып ішіне қарай сәл үңілетін болсақ, онда бастысы бізде де отбасы құндылықтарына біз өте қатты көп көңіл бөлеміз. Сол себепті осы жағынан сәл ғана бізде ұқсастық бар дейді. Демек бізде, мысалы, бұл кісі өзінде айтып жатыр да, мен де жеке өз басым, бастысы отбасыма деген көңілін аударамын. Иә, расымен енді елші мырзаның Қазақстанға келіп қызмет атқарып жатқанына біраз уақыт болды. Былтырғы жылдың, қателеспесем, тамыз айынан бастап Астана қаласының тұрғыны болып келеді. Жалпы қазақ мәдениетін өзіңіз бойыңызға сіңіріп үлгірдіңіз бе? Расымен енді қазақ халқы, қонақжай халық шапан жауып үлгерген шығарыстыңыз бе? Жаңадай ұлттық тағамдардың дәмін татып көрген боласыз. Ал ұлттық аспаптар, немесе фильмдер, тіпті әндер, әншілер тыңдайсыз ба? Mr. Tila, as we know, you are here in Kazakhstan from August of last year, right? So, did you already get used to our country? Do you listen our traditional music, our traditional musical instruments, or maybe some singers? Yes, I had several occasions to do that because we had some festivals here in the city and I was present. So I like this very much and I'm interested even to know more. I'm going to be, now it's still a little bit cold in this country, so I'm going to have, from April on, an extensive travel through the whole of Kazakhstan, which is planned, and then I will have the chance to even hear more from the different regions, because what is also common between Germany and Kazakhstan, that the regions are quite different in their tradition. Музыкаларыңызды жалпы біз тыңдаймын дейді, бірақ қазір сәуір айынан бастап сіздердің астаналарыңыз суық екен дейді, біз өзге де қалаларға іс сапармен баратын боламыз дейді. Сол кезде тіпті музыканттардың өзімен де, я болмаса басқа өңірлердің музыканттарымен де, музыкасымен, мәдениетімен танысуға мүмкіндік болады. Енді біздің Астананың аязы осы ақпанда күшіне еніп тұр. Аяз бен боранға үйрендіңіз бе? Жалпы Европада, Берлинде бізге қарағанда әлде қайда жылы ғой. How about the weather exactly in Astana? You already get used to our cold. Okay, for me it's not so difficult. I'm always joking that I was working, as you have mentioned, in Pakistan, and also I was Consul General in Yekaterinburg, responsible for the whole of Urals till the very north. So my maximum minus temperature is minus 53, and the maximum plus, interestingly enough, was plus 53 in Chekhovabad in Pakistan. So I can live in a difference of 106 degrees. Everything beyond is difficult. Extreme. Ештеңесі жоқ, Астананың аязында үйреніп қалдық дейді, өйткені бұған дейін өзге елдерде қызмет еттім дейді. Тіпті минус 53 градусқа дейін жететін елдерде де болдым. Сонымен қатар плюс 53 болатын мемлекеттерде болдым. Сондықтан оның ештеңесі жоқ, мен үйреніп кеттім, ол маған қорқынышты емес дейді. And I hope that in Astana we will not get beyond minus 53. Минус 53 градустан төмен болмайды деген үміттемін дейді Астанада. Болмайды. Енді менің келесі сұрағым ресми емес, жалпы Германия елінің
елін өзін көп жағынан танытты. Үлгі аларлық нәрселер көп. Енді ең маңыздыларының, танымалдардың бірі ол көлік брендтері, көлік маркалары. Немістің сапасы десе, нағыз сапалы зат екендігін бірден байқауға болады. Егер сіз көлік болсаңыз, қандай маркалы немесе модельдегі көлік болар едіңіз? Ол психологиялық сұрақ. Okay. All world now German like cars brand. Yeah, that's why my colleague asks you, can you compare yourself with one of these cars? Yeah, if you will be car, what kind of which car? You will be? Yeah, This one I can't do, because I tell you why. Because we have these big German brands which are competing with each other. So every time you choose one, then the other ones are really mad at you. So okay. I don't, you remember there is this story when Paris is choosing between the gods of beauty. Yeah. And you choose one, you are in trouble. Жақсы. Айта алмаймын дейді. Жауап бере алмаймын дейді. Өкінішке қарай, өйткені Германия елінде бәсекелестік өте жоғары. Сол себепті де мен қазір бір машина әдемі, я бір машина керемет деп айта алмаймын. Ренжіп қалады. Иә, ренжіп қалуы мүмкін. Нағыз дипломат, нағыз джентльмен. Бұл сұрақтың жауабы мысалға адам туралы көп нәрсе айта алатын сияқты. Өте жайлы және жылы сұхбат үшін алғыс білдіреміз. Ирина, өзіңе қойғым келіп отыр. Қай көлік болғың келеді? Мен де енді ешкімді ренжітпеу керек шығармын. Сен Мерседесті, Мерседес қыздың аты ғой. Мен BMW-ден Дархан Opel таңдасын. Егер де неміс брендінің маркаларын айтатын болсақ, расымен де менің сүйікті маркам Мерседес. Дәл таптың. Біз жарнамалау жіберген сияқтымыз бұл әңгімемізді. Құрметті көрермен, біз шағын аңдатпаға үзіліп алайық, одан кейін сұхбатымыз жалғасады. Көп алғыс білдіреміз. Өте қызықты сұхбат болды. Көптеген қызықты мәліметтер айтылды. Біздің көрермендердің де көңілінен шықты деген үміт бар. TASHOLPAN әрдайым өздеріңізбен бірге ұлттық арна қосылы болсын. Thank you. Thank you.